3,5 мыңнан астам кәсіпкер 8%-тік жылдық мөлшерлемемен жеңілдетілген несие алды. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымова айтты. Шағын және орта бизнес субъектілерін төмен процентпен несиелендіру кәсіпкерлерге көп көмек болмақ. Тағы бір айта кетерлігі, жаңа талапқа сай екінші деңгейлі банктерде несиесі бар 30 мың кәсіпкердің шамамен 40%-ы 2 аптадан кейін 6%-тік мөлшерлемемен субсидияланады. В целом для поддержки оборотного капитала. Айналым қаражатын көбейту үшін ұлттық банк қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігімен бірлесіп, жеңілдікпен несие беру бағдарламасын іске қосты. Қор көлемі 600 миллиард теңге. Қазір бағдарламаға сұраныс жоғары. Мемлекет басшысының тапсырмасына сай, жоба 2021 жылдың соңына дейін ұзартылып, қордағы қаражат мөлшері тағы 200 миллиард теңгеге артты.